Талас ауданында Рахымбай атты қалай ұстайды десе білетін адамдар аз емес. Уағында газетке де шыққан. Ат шаппайды бап шабады деп. Өйткені барған жерден бос қайтпайтынмын. Жақсы бәйге аттарыңыз қандай аттарыңыз болды? Бәйгеге мен студент кезімде ағай бір құнан алып келген 54-ші жылы кеңесте тұрғанымда. Мойнына беліндегі белбеуіменен бір кемпір әкеп сатқан екен. Сол ғой жаңағы әлгі қалың топтың ішінен дәу тана көкпарды алып шығарып жүрген. Ол күшті жылқы. Қай жылдары? Бұл мен 54-56 үш жыл кеңесте болдым. Үш жылда да бәйгені бірінші алды жаңағы. Құнанында да дөненінде де бесінде де. Кейінгі ең соңғысында ана мінетін бала нашарлау болып та, мен екі аяқты мотоциклім бар жаңағы баласы аяқты. Соны мен елесе кеттім. Содан кейін соңынан ол бірінші боп озды болғаннан кейін соңында отырдым ғой. Былай шап жолдың мына тегіс жағымен шап бүйт деп айқайдым. Сөйтсем бала ойыққа кетіп бара жатыр. Дереу алдын орап қайырдым. Сөйтсем мына жағынан жаңағы бестен дегеннің жамабой деген алдыған не қылған бір көк қасасы бар еді. Сол кеп қалған екен. Сонымен екеуі қатарласып қырған екенмықты менікі озып кетіп бірінші рет мотоциклімен қуып кетті деп төбелесіп болып қырғын болған. Неге? Бәйгені бермеу керек қой. Мына мотоциклімен қуалап келді. Мен қуалап келгенім рас қой. Бірақ мен оны айдап қуалаған жоқпын, анан қайырдым ғой. Сіз бермей қойды ма? Иә, сөйткен айғыры ғой, кейәлі қожаға беріп жүрген. Бәйгені берді ма сол? Алдық қой бәй. Одан кейін қандай аттарыңыз болды? Жаңаған соқ кеңесте болдым. Бірінші жыл жаңағы көк қасқаны қостым. Екінші жыл бір күрім қасқан қаладан сатып әкелді тайды. Оны қостым. Үшінші жылы мына әкемнің ағасы жаңағы кәрия ол кезде тірі ғой. Содан өзі биесінің құлынын желіге байлап қойылғай көзіне ақ түскен екен. Оны мен білмеймін, тай болған уағымды ұстадым, көзі ағарып кеткен екен. Қоссам сол кеңесте ода бірінші келіп, ой бұл соқыр қосса да бәйгеден келеді деген әңгіме болған кеңесте. Оны кеңес бәрі біледі. Үш жыл болып, үш жыл аяқта бәйгені қостым. Қостандықтан екі жыл болдым. Онда қостым өнінгейін. Жданықта 4 жыл болдым. Онда да қостым бәйгеге. Жаңаға өзім қолымдағыларды. Өнінгейін аман келді де қалдым ғой соңында. Бәйгеге мен қосқан атта жаңа байға шарып берген сары құнан бірнеше жыл шауып алды бәйгені. Өдің көйін жаңағы кішкентай күрегім. Жаңағы айтып отырмын ғой, неден де озып бірінші болып құдаға беруім, құда сойып жіберді. Бәйгеге жарайтын аттарды қалай таңдайды? Қандай болу керек? Сыны қандай болу керек? Аттың өзін сынау көбінесе аттың аяқ басына қарайды. Тұяғы жұқа болу керек. Соң көн домалақ болу керек, оны өзіміз шауып жөндейміз. Соң көн белі қысқа ұзын болмай қысқалау болады. Сауыры жалпақ болады. Алқымы кең болады. Мына төс. Төсі кең болады. Екі аяғы алшақ тұрады ғой сол кезде. Аяғы талтақ. Бота тірсек.
қой мойынды қоян жоқ, бота тірсек. Бота тірсек дегені, ботаның тірсегі мықты болады ғой. Ат ерінді келеді, ер мұрынды келеді дейді. Көбінесе жақсы аттардың мұнау есі. Ерін салпы келеді ғой. Салпы, домалақ, салпақ келеді. Астыңғы еріне. Сенің өзі көзінің өзінде жәудіреп тұрады. Күлімдіріп тұрады ғой көзі. Әлгі бейді мөлейін деп тұрады, болмайды. Тұры көп қой қалай не қылады. Дөнен бар, бір құнан бар. Осы үйде ма? Дөненді баптаямай жүрім. Не сат деп талай адам келген сатпай жүрім. Сатпаңдар деп қойған біз. Ал енді шауып көл жәті мүн күйді өкен. Қарғыз. Сонан көз содан қорқып шаппай қойған ана бала біраз бір екі рет не қыпты. Өмен ұлғи оған не қымаданы құнанға ұсып кет, ол дөнен бар кәзі осы үйде. Сон денесін көрі көйді болады. Қадымғы жұмыр бар жаңағы мүмкіндіктің барлығы бар. Бар ма? Осы үйде ғой? Осы үйде бар. Енді бәйгенің алдында сол қалай суытады енді, қалай баптайды енді. Аттан суыту үшін өзіміз қоса су ішіз. Аттан шауып кегенен кейін, бір сағаттан кейін, шамасындай кегенен кейін, өзіңізді беретін жемді дайындап бересіз. Өніңгі 7 сағаттан кейін ортқа қоясыз. Қай уақыт болсын, түн болсын, күн болсын, оған қарамай, уағында қойу керек. Отқа қойғаннан кейін, бір сағаттан кейін оны суғару керек. Сол уақыттың ішінде. Әйтпесе ол бірақ сағат оттайды, менің көйін шөлдейтін ауқат жемей қойады. Менің осында жағдайларын бәрін істеу керек. Сон көйін көбінесе осы 40 күн шілдеде 40 атты бұны жем жеген жылқы дейді. Әр күніне жейді ғой. Бір атты орылды. Иә, 40 күн шілдеде күніне бір мезгілі беріп қояды. Ол өзінің шабысында шабыс қосады дейді. Әнке баптау деген сол. Әйтпесе бәрі бірде тұлпар болмайды. 40 күн шілдеде 40 атты орба дейсіз ба? Иә, мысал қазір бүгін шілденің қаншасы? Әдеу күні 5-і басталды, бүгін 8-і 13-і болып қалды ма? Бір ат торба, ат торба? Өзі аттың шамасына қарайды. Өзі біледі. Шамасына қарап береді. Бір кейлі болы ма? Шілі бопырат бергенмен ол болмайды. Онымен семірмейді. Ылғи нормамен береді. Ал енді суытатын уақытта оны әрине белгілі бір уақыттан ғана нормамен ғана береді. Онда олға біресе тоқ, біресе ашқымайды. Шілдеден кейін ше? Шілдеден кейін? Шілде шыққаннан кейін? Шілдеден кейін? Қайтыра ма? Міндеттемес күніне жем беріп не ғой. Бұның көйін әлгі баптайды ғой өзі. Баптаған оғында шабады, сенің күніге жемін береді, суғарады, басқағылады өз көзді көркеді. Ал мынау 40 күн шілдеде оның суыттайды. Жем береді деп. Жем беріп жаңағыдай бір мезгіл баптап қойады. Қазір осы үйді көп бар жаңағы құнаны. Әнеу күні неде үшінші көп баланы алып қашып топқа ұрып кетті де. Басы қаттым. Анада байғы болған, бәлгі де. Ал енді шабатын екені белгілі. Бәйгіге шабатын аттарына құлым көзінде білуге болады ма, құлым бәйгі ат болады деп? Құлым көзінде
өзіміздің көңілімізге ұнағаны айтамыз, осы құлынан осы бір нәрсе шығады деп. Құлын кішкентайын өзінде қарғып, секіріп, және белгілі болады, бас аяғы дұлдамылақ, мықты, аяқ қолы да бәрі де сол құлын көнінде белгілі болып тұрады. Белгілі болады. Ағылшын жылқылар дейді. Ағылшын? Иә, ағылшынның жылқылары. Ағылшын жылқы біздің қорымызға түскен жоқ. Арабтың жылқылары дейді. Олардың не ерекшелігі бар? Олар көбесе ұшқыр шабады ғой. Жүрегі кішкентай болады. Ал біздің көбінесе қарабайырдың егілатыны мынау жүрек өкке бұлай екі жағына тіреліп қалады да шаба демалмай қалады. Анау кішкентай ылғи демалып тұрады. Ағылшындардың көпшілігі сондай болады. Ақалтекелер де қысқа қашып. Ақалтекенің жүрегі кішкентай болады. Сонғой мынау шапқан уақытта ендіккенде көп неғымай ішінде ойнап жүреді да демалып. А біздікі қазақыныкі ана біз суытамыз, суытқанда ананы сол кішірейі жұмырланып мықты болады. Мына жалпайып тұрған нәрсе. Ылғи жымыра бергеннен кейін, жымыра бергеннен кейін сенің қойын бар болады, жүйрік болады, жүйрік жасаймыз дейміз. Сол үшін суытамыз. Әйтпесе шаршата беру мақсат емес қой. Соны ана жүректі кішірейту үшін. Көбінесе жүректі қысып, кәдімгі тірестеу үшін суытатынымыз, себебіміз сол. Бұрын енді мектепте болдыңыз ғой, ұстаз мұғалімде. Мектепте мұғалім болып, сонда суытып жүрдік қой. Және сонда көппе шауып жүрдік. Талай конференцияда тұрғызып қойып, мынау ескіліктің қалдығы қорғай. Ескілік көкпар шабат, ескілік бәйгі шабат. Өкімет рұқсат еткен жоқ қой ол кезде. Деп талай тұрғызып, талай сөгі салдық. Бірақ басқа бұзық соғым жоқ болғаннан кейін. Арақ ішпеймін. Сон менің ауруым жаңағы ат суыту. Бәйгі шабу, көкпар шабу. Қай институтты бітірдіңіз, тәте? Алматыда бітірдіңіз ба? Қазір бітірдім. Қай факультеті? Математиксіз ба? Физика, математика. Сәттер атамды көрдіңіз ба? Нағашыңыз. Нағашыңызды көрдіңіз ба? Я, нағашымды көрдім. Я, сол нағашыңызды айтсаңыз. Я, нағашым қолында болдым ғой мен. Бірінші класс ба? Екінші класстан соң сояқта оқыдым. Ол кезде Әбдімаш бар. Мені жаңағы балалар мазақтайды, боқтайды. Соны алдынан тосып тұрып жаңада ұстып алып, ұрады Әбдімаш. Әбдімаш кеткеннен кейін мен де кеттім ғой. Ол кісі ат жарататын ба еді? Бәйге аттар болды ма ол кісінің, нағашыңыздың? Нағашында өзінде болған жоқ. Сапқызда болды, қалқозы сапқызда. Сол қалқоздың атын суытты ғой. Көкшуар деген армия қалынды оның. Ат па? Иә. Ол кішкалыптарда жылқының тұқымы жақсы етін. Қай қалқоз ғой қазіргі? Қазіргі қай қалқоз? Қазіргі шықалып. Шықалып болған уақытта қазіргі аман келді ғой. Жданып, жданып. Жданып болып кетті ғой. Аман келді. Ол кезде жылқысының тұқымы шықалып аман келді еді ғой. Басқалар кәшейіне кеттім. Нағашыңыз ат жарататын ба еді? Атамды әйтеуір ат деген дейтін, суытатын, аң аулайтын кісі еді. Тазы жүгітетін. Ылғи тазы баптайтын.
өзінің тай тулағы болса да, бірақ өзінде жүйрік болған жоқ. Жаңағы нелердің шикалттардың аттарын апарып қосады, сонымен соны келтіреді, бәленшенерге келді дейді. Байғошқар Берден ағамыз, сол сіздің нағашыңыздың атына мініп шаптым, бәйгеден келдім деп отыратын еді ғой. Иә. Енді мінгізетін бала керек қой. Сол уақытта мінгізіп жаңағы атта баптайтын адам бір бала табу керек. Әңгіме. Шабатын. Иә. Мысалы мен мына жаңағы өзім әлгі сабыр балам сатып алып берді деген шалқұйрығының бәрін түзеп байзақта бірінші көппе бірінші алдым дегенде бәйге қостым. Сонда мына тауыққазда сайлау деген бар еді, соның баласы мінген. Сонда сол айланбада ат жығылыпты. Жығылғанда аттан бұрын тұрып аттың тізгінін тартып бірінші келе жатып, атқа тұрғаннан кейін мойнына асылса жануар бүйтіп жіберіп, соныменен бірінші келіп түйе алған мен. Көрдіңіз бе, балаға да байланысты ғой. Өйткені оның соның несі сол ғой, жүргізушісі. Москвич, бірдеңе машине, бірдеңе сіздерден алғандарыңыз болды ма бәйгеден? Менің кезімде көбінесе ылғи сиыр баласы, жылқы баласы болды бәйгеге бергені. Содан кілем болды. Соны алып келем. Аламын ғой, мен қасымда бірге барған адамдар бар. Ой, сенің тілеуіңді тілеп жүрміз, бізге бересің дейді. Береміз. Сол кезде ғой әлгі жылқыны аямай әркімге бере бергенім. Әйтпесе миллионер болып кететін едім ғой. Бағатын адам жүр жылқының.